Қызылордалық боксшы Қамшыбек Қоңқабаев ел президентінің кубогы үшін өткен халықаралық турнирдің жеңімпазы атанды. Астанадағы байрақты бәсекеден алтын медальмен оралған чемпионды жерлестері зор қошеметпен күтіп алды. Елбасы жүлдесіне арналған дәстүрлі турнирде биыл 15 елдің былғары қолғап шеберлері бақсын асты. Қазақстан ұлттық құрамасы айтулы додада кіл мықтыларды жарысқа қосты. Шаршы алаңда қарсылас шақ келтірмеген қазақ боксшылары 16, 7 күміс, 12 қола барлығы 29 медальді қоржынға салды. Әлем чемпионатының күміс жүлдегері гүрзі жұдырықты қызылордалық боксшы Қамшыбек Қоңқабаев 91 келіден жоғары салмақ дәрежесінде сынға түсті. Алыптар бәсекесінде әр кездесу талас тартысқа толы болды. Іріктеу кезеңінен сүрінбей өткен Қамшыбек финалда ресейлік Максим Баба мен жұдырықты түйістірді. Бұл ақтық текетіресте жерлесіміз айқын басымдық танытып, тағы бір мәрте мықтылығын дәлелдеді. Ел абыройын асқақтатып, туған жерге жеңіспен оралған спортшы жерлестерінің құрметіне ризашылығын білдіріп, алдағы мақсат жоспарымен бөлісті. Жарыс оңай болған жоқ, жоғары деңгейде болды, қиын бойлары болды, десем болады. Финалдық бой оңай болған жоқ. Негізгі үлкен жоспарым сол олимпиада ойындары. Құдай қаласа осы елімізде бүкіл Қазақстан тарихында менің салмағымда олимпиада чемпионы, әлем чемпионы жоқ, деп Мұхтар хан ағамыз күміс жүлдегер болған. Енді Құдай қаласа Мұхтар хан ағамыздың жолын қуып, сол күмісін алтынға айналдырсам деген үлкен мақсат арманым бар.